Внимание, представление соперников. Синий угол. Бойцу 22 года. Рост его 176 сантиметров. Официально 65,7 килограмма. Его профессиональный рекорд — 3 победы. Он чемпион Дагестана по ММА. Мастер спорта по ММА. Кандидат мастера спорта по панкратиону. Из России. Поприветствуйте его. Салих Ибрагима. Его соперник — красный угол. Бойцу 24 года. Рост его 178 сантиметров. Официальный вес 65,8 килограмма. Профессиональный рекорд — 6 побед при одном поражении. Он кандидат мастера спорта по ММА. Чемпион Таджикистана по ММА. Призер турнира «Колизей». Из Таджикистана поприветствуйте по прозвищу Урч Хафиз Сакибека. Формула боя — 3 раунда по 5 минут. Рефери в октагоне — Телек Бапанов, Кыргызстан. Давайте на середину. Поприветствовали вы, профессионалы, правила знаем. Экипировку не трогаем, сетку не трогаем. Моя команда выполняется быстро и четко. По углам защитимся. Жартлай жеңіл салмақ. Көптен бері қарсылас табылмай жүрген еді. Хафиз Сокибековке міне лиганың дебютанты Салих Ибрагимов келісіпті. Жасы 22-де, осал жігіт емес. Өздерің үстінде отырғандай Дағыстан күрес мектебінің өкілі. Бұның өзі бір сапаның белгісі деуге болатын шығар. Да, безусловно, это как приехавший из Казахстана боксер-любитель покорять американский рынок профи-бокса. Алғашқы раунд. Оу! Блин, жесткий лоу-кик был. Что-то какие-то проблемы с передней ногой, кажется, с левой ногой у Салиха Ибрагимова. Бірден. Чек-пежек тізгін өз қолына болады. Теряет равновесие именно после. Либо же настолько жесткий лоу-кик у Сокибекова. Попытка проведения тейкдауна. Сразу же без особых раздумий. Пытается пройти в две ноги, обрати внимание. Я, қарсыласын қолдан қадағалау да, қазір, бірақ, мне көрдім бе. Одан сайын төмен деп, бірақ-та көшті, Салих Ибрагимов. Сразу же пытается забрать спину своего оппонента. Я, аяғын қарсыласын қысып ұстап алған бұл жерде. Чемпион Дагестана по ММА. Бэкмаунтқа шығармауға тырысатын болады, ал Салих Ибрагимов бұл жерде есейді екен. Мойындық соған. Бұл жерде енді қылқындырып әтсі жоқ, бірақ қарсыласын аяқтан алыста тұға болады. Перешел на гильотину, обрати внимание. Я, бірақ қауіп жоқ. Я больше не буду говорить, что нет опасности, потому что несколько поединков, я был уверен, что там нет опасности, но мы видели, что происходило. Я, жик-пижиктер ММД, Каспой ММД, Екесе Кубрек, Куб, Хафиз Сокибеков, бірден, мне қарсыласы шабуылдаған тұстан да өзіне бір ұтымды позиция табалды, бірақ күрес керегі жоқ шығар, бұл жерде. Сокибек аяқта тұрып та біраз шаруа тындырған еді. Мойындық сұрып сау алды. Өте қауіпті қазір. Бірақ алып тастады еш. Бұл көткен жоқ тіпті. Хафиз. Оформляет. Перевод. Бойец из Ташкистана. Иә, гард позициясында да қазір. Жап жақсы қорғануда, жақсы қимылдауда. Ал Ибрагимов не істейді? 2 минуты прошло. Қарсыласын қолын ұстап алып әдіс жасауға тырысатын болады. Өте жақсы. Дәл осындай арқанды жалғастыра беру керек. Демонстрирует активность Сокибеков. Соққы жаудыруға әзірше қатты мүмкіншілікте жоқ. Да, в не самой, наверное, выгодной позиции находится Ибрагимов, потому что зажат с одной стороны сеткой октагона. Не хватает, наверное, места для того, чтобы выйти из этой позиции. Ибрагимов қайта-қайта гильотина жасамақшы, бірақ бұл шабулдан түк шықпай жатыр. Да, здесь, наверное, лучше, скорее всего, по крайней мере, сесть, затем попытаться встать надо. Иә, толықтай қадағалауда барлығын, міне күресте де осал емес екенін көрсетті Сокибеков. Позиции бэкмаунт от Хафиза. Одну ногу заправил. Понимает, к чему идет Ибрагимов, поэтому блокирует все попытки
Она разворачивается лицом к своему оппоненту, но пока что безуспешно. Я бурлова да. Ишканды мүмкіншілік берер емес қарсыласына. Ашық гард позициясы, бір жарым минуттай уақытымыз бар. Енді Сокибекс не жасайды бұл? Гардтанға өтуге тырысады ма? Әлде дәл осылай. Осы позиция жаласады. Міне тағы да гильотина. Еще одна попытка гильотина. На этот раз уже более серьезнее, кажется, чем было до этого. По крайней мере, есть контроль. Ногами. Мне енді. Несколько ударов пропустил сейчас Ибрагимов по своему лицу от Сокибекова. Еще одно колено в корпус. Я Сокибековтың тәжірибесі байқалып отыр. Қалай дегенмен біраздан бері ММА-де жүрген жігіт. Еще одна попытка броска. Не совсем амплитудный бросок, но тем не менее перевод оформляет. Және дәл осында күресің арқасында қазір қарсыласын шаршатып тастады. Байқасаң, Салих Ибрагимов өте қиын демалуда. Здесь нужно отметить, что три поединка в профи провел Салих Ибрагимов. Три досрочные победы, только лишь в одном поединке его бой дошел до второго раунда. Хафиз алғашқы раундтағы қысымның арқасында қарсыласының функционалдық дайындығы қандай деңгейде екенін бізге көрсетті. Ең алдымен қарсыласын шаршату үшін жасалған шабуылдар екенін түсініп отырмыз. Міне өз дегеніне жетті. Енді екінші раунд қалай өрбейтінін көретін боламыз. Міне Хафиздің сәтті шабуылдарында көрдіңіз лоу-киктермен. Әптер бастағанын жекті-жекті, алла, Салих Ибрагимов күресті сұнған кезде бұдан да бастартқанды. Все готово к началу второго раунда. А закончился у нас минутный перерыв. По ощущениям, что первый раунд выиграл Хафиз Сокибеков. За счет контроля в партере, за счет нанесенных ударов в граунд-паунде. Крис Холден Гельмиган Салих Ибрагимов. Екінші раундта не істейді екен? Не, жақсы. Қолмен айқасып көруге болады. Сокибеков лоу-киктерді қосады қазір. Міне, айтып берген жоқпын. Жасап көрді біреу. Міне тағы да. Жақсы қолдануда лоу-киктерді. Хафиз Сокибеков екі соққы тағы да дәл тиген. Тіпті аяқты қоса бастады. Міне ойына келген жасай бастады қазір. Қазақстандық спортшы. Салих Ибрагимов әбден шаршады. Міне амалсыздан аяқ қонтылды, мойында алды. Да, пропустил. И Хафиз Сокибеков. Будет ли сейчас идти до удушающим приемом? Иә, міне қазір анаконда. Қоқындыру әтін жасауға болады. Есть упор к сетке октагона. Тонға тіреп, міне. Попытается сейчас улучшить свой захват. Иә. Хафиз. Тонға тіреді. Жоқ, аяққа тұрып кету мүмкіншілік берді бұл жерде. Отырғызып ұстап қалу керек. Освободился от захвата Салих Ибрагимов. Ойынды берген жоқ, және өзі қарымта шабуылға көшті. Бірақ әбден шаршады. Әбден шаршады, шабуыл ұйымдастыруға мұршасы да қалмаған сияқты. Қазір ең алдын өзінің мінесінің арқасында. Еще один калфкик. Хайкик впереди ногой, но в защиту. Алло, Сокибеков шынымен де ойына келген жасай бастады. Колено навстречу. Навстречу попытки проведения тейкдауна от Сокибекова. Сразу же выходит за спину. Амалсыздан. Да, Ибрагимов сейчас. Крюсе бастады Ибрагимов.
Абден шаша. Бұл жерде... Устал, да, точно. Соққы жаудыру керек, қазір мен ойымша мерзімнен бұрын. Жеңуде мүмкін, бірақ. И снова выход за нарушающий прием. Жоқ, жоқ, бұл жерде әзірше ерте. Удастся ли сейчас провести удушающий одной рукой? Мы уже видели сегодня, что были попытки. Нет, сам решил не доводить начатое до конца. Сакибеков, обрати внимание, сам. Отпустил. Сакибеков. Пропускает много удара. Сейчас Ибрагимов. Мне енді қарсыласын біраз соққа астына алып бар. Половину раунда позади. Наш гард позиция. Толасыз шабулдай беру керек. Бұл жерде тіпті үш бұрыш әдісін жасап көрмекші. Бірақ түсінімше Салих Ибрагимовтың дымы күшіде қалмаған сияқты. Күші қазір тек қана тойтас беруге ғана қалды. Өзі шабул ұйымдастыруға мұршасы жоқ. Попытается накинуть треугольник. Алып тастады барлығын. Сокибек қарсыластың барлық шабулдарынан бұлқытпей қорғанды. Хафиз. Хафиз видит все. Снова. Удушающий на этот раз уже более опасно. И удастся ли Хафизу сейчас провести удушающий прием? Во втором раунде. Мне енді кетті қолқындырады. Енді кетті қолқындырады. Болды. Тоқтату керек. Хафиз Сокибека поддерживает победу удушающим приемом. Жетіде. Бірге жетіп отыр. Хафиз Сокибековтың рекорды. Ал Салих Ибрагимов. Салих Ибрагимовтың көңіл күйін көріп отырсыздар. Шынымен де бұл жекпе-жекке жай ғана айқасу үшін емес, жеңіске жету үшін шыққан спортшы, бірақ Хафиз Сокибеков осал жігіттердің бірі емес. Сокибеков пен Октагон Лигасының аясында жұдырықтасатын жігіттерді табу қиын. Кезекті жеңіс. Әзір бұл тәжікстандық спортшының еншісінде, енді бұл жігітті титулдық айқастарда күтеміз. Чемпион бұл салмақта өзбекстандық спортшы Мухаммаджон Курбанов. Ресми түрде қазір жеңімпаз аталатын болады. Міне осылайша кештің 7-ші жекпе-жегі де мерзімінен бұрын аяқталды. Итак, внимание, время остановки боя, второй раунд, 3:25. Удушающим приемом Ри-Арней Чок. Победу одержал боец из красного угла октагона. По прозвищу Урч Хафиз Сакибеков. Таджикистан. Давайте поаплодируем его сопернику Салих Ибрагимов. Cover!